Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның есімі Мұхаммедке Алланың салауатымен сәлем болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді ақсақалдар, құрметті ағалар, бауырлар, ақжал отаналар, Алла баршамызға қасиетті жұма күнін құтты берекелі қылғай. Алланың үйіне келіп, үлкен мол сауап ниет етіп келдік. Алла баршамыздың ниетімізді қабыл қылғай. Қадірменді жамағат, дін Алланың сізбен бізге берген үлкен нығметі. Дін Алланың бізге сыйы. Әлхамдулиллахиллази хадана лихаза вама кунна линахтадия лаула ан хадана Аллах. Бізге тура жолды нәсіп еткен ненің ақ, ненің қара екенін білдірткен Аллаға мақтау мадақ болсын. Егер де Алла Тағала осы өзінің дұрыс жолын, өзінің хидаятын біздің жүрегімізге салмағанда, бізді тура жолға бастап қоймағанда, біз адасуда болатын едік деп айтқан екен. Шынында да қадірменді ағайын, иман Алланың ең үлкен нығметі. Алла иман нығметін өзінің сүйген, өзінің таңдаған құлдарына ғана береді. Қадірменді ағайын, дін үлкен құндылық болуына, дін сізбен бізге Алланың берген үлкен сыйы болуына қарамастан, осы діннің атын жамылып, діннің атынан сөйлеп жатырған әртүрлі ағымдарда, әртүрлі топтарда жоқ емес. Сонда қадірменді ағайын, жалпы момын мұсылман дұрыс бағытты, дұрыс жолды таңдай алу керек. Пайғамбарымыз Алланың салауатымен сәлем болсын, хадистердің бірінде «Сәлті Рабби фәләсән» Алладан үш нәрсені сұрадым дейді. Аллаға дұға еттім, үш нәрсені бере көр деп. Бірақ Алла Тағала сол сұраған үш нәрсемнің екеуін ғана берді, біреуін бермеді дейді. Алладан сұраған қабыл болған дұғамның бірі үмметім қуаңшылықта, құрғақшылықта қырылып қалмаса екен деп Алладан сұрадым дейді. Сонда Алла Тағала менің бұл дұғамды қабыл етті дейді. Демек, пайғамбардың үмметі қиямет қайымға дейін қуаңшылықтан, сусыздықпен қырылып қалмайды деген сөз. Екінші Раббымнан сұрағаным су басып кетпесе екен деп Алладан сұрадым дейді. Су басып кетпесе екен деп. Алла Тағала да менің бұл дұғамды қабыл етті дейді. Бірақ үшінші нәрсені Алла Тағала маған бермеді дейді. Үшінші нәрсе «Әллә яджаіна бәсәхум бәйнәкум фәмәнәәниха» дейді. Менің үмметімнің арасында, осы мұсылмандардың арасында бір-біріне қарама-қайшылық, бір-бірінің арасында араздық болмаса екен деп Алладан сұрадым дейді. Өйткені пайғамбарымыз Алланың салауатымен сәлем болсын, мұмын мұсылмандардың арасына егер іріткі түсетін болса, айрандай ұйып отырған елдің арасына сызат түсетін болса, бұның арты үлкен, үлкен бүлікке апаратындығын білді. Бірақ Алла Тағала оны қабыл етпеді дейді. Алла Тағала қабыл етпеді деген сөз қадірменді ағайын, сізбен бізге үлкен бұл ғибрат. Біз осы хадисті оқып, біз ойлануымыз керек. Демек, бұл үмметтің арасында іріткі болады. Бұл үмметтің арасында сызат түседі. Бұдан сақтану керек. Мысалы, пайғамбарымыз Алланың салауатымен сәлем болсын. «Иякум уәл-ғұлуа фид-дин» дейді. Дінде терең кетуден, шұқыр кетуден сақтаныңдар дейді. Немесе «Иякум уәш-шух» сараңдықтан сақтаныңдар дейді. Демек, бұл сараңдық деген нәрсе, бар нәрсе, бірақ одан сақтануымыз керек деген түсінікті қалыптастырамыз. Пайғамбар ескерткен екен ғой, өйткені Алла Тағала сараң құлдарын жақсы көрмейді деп. Дәл сол сияқты, осы бөлімшілікке апаратын біз хадисті оқығанымызда, біз бұдан сақтануымыз керек. Кейбір кісілер осы айтады, пайғамбар айтып айтқан ғой, бөлінеміз деп. Пайғамбар бөлінетіндігін айтып қойған, одан сақтаныңдар деген.
Пайғамбар бөліндер деген жоқ. Пайғамбар топ-топ болып ажыралыңдар деген жоқ. Пайғамбар осы қауіптен бізді ескертті. Қадір мен жамағат, өкінішке орай момын мұсылмандардың арасындағы ең үлкен сызат бұл топ-топқа, бұл жамағатқа бөліну, әртүрлі ұйымдарға бөліну өкінішті. Біз бір нәрсені түсінуіміз керек, қадір мен жамағат. Қайсы бір топ болсын, әрбір топтың өзінің діттеген мүддесі болады. Діннің атын жамылған әртүрлі жамағаттың, ол жамағат әртүрлі, ол саяси жамағат болуы мүмкін. Сізбен біздің көзімізше, ол жақсы болып көрінуі мүмкін. Қадірмен ағайын, бұл ненің жақсы, ненің жаман екендігін ажырататын бұл адамның сезімі емес, адамның эмоциясы емес. Көптеген жамағат эмоцияға ойнайды. Ал эмоцияны көрген кезде осы дұрыс екен деп, бәрі нәрсені эмоциямен, әртүрлі сезіммен біз өлшейтін болсақ, ол бұрыс нәрсе дұрыс болып қалады. Керісінше дұрыс нәрсе бұрысқа айналып қалуы мүмкін. Сондықтан дұрыс бақытты немен білеміз? Пайғамбар Алланың салауатымен сәлем болсын, бізге бұл нәрсенің бәрін бізге сызып, бізге реттеп беріп кетті. Осыған біз жіті мән беруіміз керек. Қадір мен жамағат, мұсылманның арасына сызат түспеу үшін ең бірінші әхлүссүннә уәл жамаа. Осы біз енді әхлүссүннәт уәл жамаат деп көп естейміз бұл сөзді, кешегі аталарымыз айтатын. Өкінішке орай әхлүссүннәт уәл жамааны мысалы көп жағдайда бұның үлкен имамдары бар. Біз қадір мен жамағат, біз кеше біз мұсылман болған халық емеспіз. Біз кеше мұсылман болған халық емеспіз. Біздің тарихымыз біздің тереңде жатыр. Әлемде 90% сүннет мектебі болатын болса, біз сол сүннет мектебінің бір өкіліміз, қадір мен жамағат. Сүннет мектебінің 90% болатын болса, соның 87% имам Матруди мен имам Аш'ари деген үлкен ғұламалардың сенім мәселесін қалай жіктеп берді, сенім мәселесін бізге қалай реттеп берді, сол мектептерге ерген тиесілі болған адамдарды. 87%. Біз бұны ешқайсы жоққа шығарамыз. Бұл факт. Өкінішке орай осы үлкен имамдарды адасушылықта, қателесуде айыптап жүрген адамдар жоқ емес, өкінішке орай бар. Яғни осы жалпы сенім мәселесін реттеген, сенім мәселесін біз жүйеге келтірген, тәптіштеп реттеп берген имамдарды өкінішке орай адасуда, қателікке бой алдыруды деп айтып жүрген адамдарда жоқ емес. Осыдан біз сақ болуымыз керек. Егер бұлардың бәрін біз адасуда дейтін болсақ, кешегі біздің даладан шыққан бүкіл ғұламалардың бәрі адасуда демек. Кешегі Абай, кешегі Шәкәрім, кешегі мәшһүр Жүсіп бабаларымыз, кеше мына Түркістаннан шыққан кешегі Фарабилер, кешегі Кердерилер, бұның бәрі адасуда болады. Ол имамдар сол өзінің уақытында шыққан әртүрлі топтармен, әртүрлі жамағаттармен олар күресіп, түсіндіріп, пікір алмасып, олардың еңбектері көпшіліктің арасында тарап, сол еңбектеріне осы өңірлердің бәріне жетіп келді. Ал бірақ өкінішке орай сол үлкен ғұламаларды, еңбектеніп тер төккен ғұламаларды өкінішке орай адасумен, қателесумен жала жауыртық адамдарда жоқ емес. Бірінші әхлүссүннә мәселесіне бекем болу. Екінші мазхаб мәселесі, жамағат. Мазхаб мәселесіне бекем болу керек. Өкінішке орай адамдардың арасында пайғамбар ешқандай мазхаб ұстанған жоқ. Сахабалар ешқандай мазхаб ұстанған жоқ. Деп жамағаттың арасына іріткі салып, жамағаттың арасын пікірлерін бұзғысы келетіні бар. Біз бір нәрсені түсінуіміз керек, қадір мен жамағат. Пайғамбардың уақытында Алланың салауатымен сәлем болсын ешқандай мазхаб болған жоқ.
Өйткені пайғамбар Алланың салауатымен сәлем болсын, қандай да бір мәселе болсын, пайғамбар оны уахи аян арқылы мәселені бәрін реттеп отырды. Кейін пайғамбардан кейін бұл сахабалардың дәуірінде жамағат көп деген ғұлама білімді сахабалар болды. Бірақ олардың бәрі фәтуа берген жоқ. Белгілі ғана сахабалардың өзі, белгілі сахабалардың өзі фәтуа берген. Адамдардың арасында қалай құлшылық ету керек, осыны реттеп берген сахабалар фәтуа берген. Тіпті кейбір деректерде ең көп хадис жеткізген Абу Хурайраның өзі, Абу Хурайраның өзі фиқта фәтуа бермеген дейді. Ол кісі тек хадистерді жинай берген, жеткізе берген. Көп хадис білген адамның өзі фиқта фәтуа бере алмаған. Міне ең үлкен біздің осы жерде көп бір күмәнданып қалатын, қателесіп қалатын нәрсеміз, пайғамбардың масха болмаған, сахабалардың масха болмаған деген сөзді біз естіген кезімізде біз күмәнданып қаламыз. Жамағат, бұл масхаб деген нәрсе, масхаб бұл Құранда келген, бұл хадисте келген, бұл шариғаттың қайнар көзімен алынатын бүкіл дәлелдердің бәрін сараптап отырып бізге жүйелеп берген қалай құлшылық етуіміз керек, бізге осыны оңайластырып жеңілдетіп берген үлкен бір мектеп, үлкен бір жол деп түсінуіміз керек. Көп хадис, жамағат, көп деген хадис ол мәселені шешпейді. Жалпы негізі шариғатта қағидалар бар, шариғаттың өзінің талаптары бар. Біз өкінішке орай осы талаптар, осы қағидаларға мән бермегеннен кейін біз көп жағдайда қателікке бой алып жатырмыз. Мына нәрсеге біз мән берейікші. Имам Мәліктің мынандай сөзі бар екен. Имам Мәлік: «Лем якун бил мадинати қатту имамын ахбару би хадисайни мухталифайн» дейді. Мәдинада бір-біріне қарама қарсы мағына білдіретін хадис айтатын адам болған жоқ дейді. Мәдина қаласында, қадірмен жамағат, Мекке Мәдина дейміз ғой. Мәдинаның өзінде бір мәселеде имамдарымыз, үлкен ұстаздарымыз дейді, бір мәселеге қатысты екі түрлі хадис айтпайтын еді дейді. Қараңызшы. Қала яғни ла юхаддасу фиха бима лайса алейхи амал. Яғни ол не десе амал етілмейтін хадис айтылмайтын еді дейді. Жамағат, бұл хадис өте көп. Бірақ қараңыздар, имамдар қалай түсініп жатыр. Бір мәселеде мысалы имам етілмейтін, амал етілмейтін болса бір мәселеде, ол хадис айтылмайтын еді дейді. Мысалы қарапайым, егер мысалы айтатын болсақ, біздегі мысалына бұл жерде көпшілік ханафи мазхабымен құлшылық жасап жатыр ма? Ханафи мазхабының құлшылығына қарсы келетін ешқандай хадис айтылмайтын еді дейді. Мәдиналықтар білетін еді ол хадистің бар екен дейді, бірақ оны айтпайтын еді дейді. Қараңызшы, мәселе көп қой бізде. Қол көтеру мәселесі болсын, әмин мәселесі болсын, сәждеге қалай бару керек мәселесі болсын. Дұрыс, бәрінде хадистар бар. Жамағат, хадис жоққа шығаруға болмайды. Хадистар бар. Мысалы, жараның бетінде мысалы қан ағып кететін болса, дәрет бұзылады ма, бұзылмайды ма мысалы? Бәрінде де хадистар бар. Бірақ мәдиналықтар дейді, бір мәселеде екі түрлі бір-біріне қарама-қайшы хадис болса, қарама-қайшы, яғни амал етілмейтін хадисті айтпайтын еді дейді. Сотан, қадірмен жамағат, бұл елдерде әмин мәселесі болсын, қол көтеру мәселесі, бұл амал етілмейді ғой бұл жерде. Бұл жерде амал етілмеген. Сотан, не істейміз бұл жерде? Бұл жерде тек қана бір ғана хадис айтылады. Амалда қандай хадис алынып жатыр, сол хадис ғана айтылу керек. Басқа хадис. Ол тұр, хадис бар, дұрыс хадис. Бірақ оған амал етілмегендіктен кейін оны үмметтің арасында, қарапайым жамағаттың арасында жайып айқайлаудың еш қажет жоқ. Имам Мәліктің жамағат мынандай тағы да сөзі бар. Негізі сіз бен біздің дұрыс жолда жүруіміз үшін пайғамбар бізге өзінің жолына бекем болды, бізге өсиет етіп кетті. Өзінің жолына бекем болу керек. Имам Мәліктің бірақ мына сөзіне бір ойланып көрейікші. Имам Мәлік айтады:
İbn Vahib İmam Malik'in bulay degen yesin deyit. Kesirun min hadihil ahadisi dalala deyit. Tikili tüsün kalmak jamaat. Bu köp degen hadisin köpçilik köp köp hadis deyit. Adamın kateleşip ketuvine sebep bolu mümkün deyit. Hadisin köptigi adamın kateleşip ketuvine sebepşi bolu mümkün. Laqad kharajat minni ahadisun la wadidtu anni duribtu bi kulli hadisi minha savtayn deyit. Ve anni lem uhaddis bihi deyit. İmam Malik aytat. Menin ağzımdan deyit. Sonda bir hadisler çıkıp ketti deyit. Ülken ulamalar go bular. Menin ağzımdan sonda hadisler çıkıp ketti deyit. Ätten ay deyit. Sol her bir aytkan hadisim üçün iki kamçıdan alıp bir tayaq jegenimde go deyit. Aytpağanımda go ol hadis deyit. Süyte jamaat bul jerde mesele bul kibir adamlar hadisti estip aladı da onu başkaça burmalap jibiret. Немесе өзінің қалағанына бұрмалап алады. Немесе ол хадис бар, бірақ ол өзінің орнында, өзінің уақытында айтылмаса, ол көп деген адамдардың қателесуіне себеп болып қалады деп жатыр бұл жерде. Имам Мәлік хадисті жоққа шығарып жатқан жоқ. Хадисті пайдалану. Қандай хадисті аламыз? Қандай хадисті ысырып қоямыз? Бұл бар нәрсе. Мынандай да мәселе бар екен. Ибн Вахб айтады. Ибн Вахб үлкен ғұламалар жамағат. Бұл мәселе мен бір жиында айтқан болатын 120 мың хадисті білген адам ол. Ибн Вахб 120 мың хадисті білген адам ол кісі дейді. Ләулә әннә Аллаһ анқазани би Малик уә лейс лә далал дейді. Егер де Малик болмағанда, имам Малик, имам лейс болмағанда дейді. Мен адасып кететін едім дейді. 120 мың хадисті білген адамның сөзі. Сонда қалай ол? Қалай хадис болып тұрып адасып кетемін? Десе, ол қалай деген кезде айтады екен. Әксәрту мин аль-хадиси фахайярани дейді. Мен көп деген хадисті жинай бастадым өзіме дейді. Фахайярани. Мен таң қалып қалдым дейді. Көп мағлұмат. Хадистердің бір мәселеде әртүрлі хадистің келуі. Жамағат, ол пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Әр бір жағдайда, әр бір адамның жағдайына қарап отырып, пайғамбар хадис айтқан. Әр кімге пайғамбар жеке мәселемен жеке сөйлесіп отырған. Кімге не маңызды? Имам Уахб айтады, хадистердің көптігіне мен таң қалып қалдым. Неге бұлай? Неге бұлай деп. Сонда сөзін жалғастырады. Фәкунту әриду зәлика әлә Малик уә лейс. Енді мен әртүрлі хадистерді естіп, имам Малик пен имам лейсқа айтам дейді. Мынау хадис былай, мынау хадис былай. Не үшін деп айтқан кезінде, ол екеу маған айтатын еді дейді. Худ хаза ва да хаза. Мынаны ал, мынаны таста, амал етпе деп айтады дейді. Қараңыздар, мухаддис, үлкен ғұламалардың өзі мәселеден қалай шығып жатыр. Демек, қадір мен жамағат, бұл жерде амал етілетін хадистер бар. Хадисі ешкім жоққа шығарып жатырған жоқ. Кейбір хадистер болады, кейбір хадистер болады. Ол айтылған хадис. Ол айтылған хадис. Мүмкін оның уақыты болмаған шығар. Ол хадистің амал ететін уақыты болмаған шығар. Бірақ оған дейін амал етіліп жатса, хадис болса амал ете беру керек. Мына хадисті алып, мына хадисті тастап, жеңілтектікке берілудің еш қажет жоқ. Қадірмен жамағат, дұрыс бағытта жат ағымнан аулақ болудың бірде бір жолы діни сауат болу. Діни сауат. Өкінішке орай, көп деген атана өздерінің балдарын мешітке апарып, ұстаздың алдына апаруға қорқады. Қадірмен жамағат, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, бүкіл мешіттер, дінімізбен кешегі тарихтан келе жатқан қаншама бабаларымыз бар, солардың салып кеткен сара жолы бар. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қатысты мешіттердің бәрі сол бағытта шәкірттерге тәлім тәрбие береді. Біз жат ағымнан қорқып жүріп, өзіміздің балдарымыздың дұрыс жолда жүруінен де қорықпауымыз керек. Дұрыс бағыт көрсетілсе, дұрыс ұстаз көрсетілетін болса, ағайын, бұдан қорқудың еш қажеті жоқ. Өйткені жамағат, қадірмен дақсақ ағайындар, ол дін мәселесі өте нәзік мәселе. Адамда діни сауат болу керек.
діни білім болу керек. Діни сауатты біздің әрқайсымыз өзіміз алуымыз керек. Сондықтан жалпы дінге, имандылыққа қызығу білдіретін біз балаларымыз есеуіміз керек, ағайындар, біз тоспауымыз керек. Тоспауымыз керек. Әкеліңіз ұстаздың қолына тапсырыңыз. Телефондарында қандай мәліметтерді қарап жатыр, оны қараңыз. Ресми діни басқарманың, мешіттердің ресми қандай сайттары бар, солардан білім алатын болса, ешқандай қауіп-қатер жоқ, қадір мен жамағат. Нақтырап айтатын болсақ, муфтият.кз сайты бар. Бүкіл республика бойынша ең жоғары деңгейде қызмет етіп тұрған діни басқармасындағы муфтият.кз сайты бар. Бұл сайттан біз дүниеміз үшін, ақыретіміз үшін қандай бізге құндылықтар керек, сол құндылықтардың бәрін біз алуға толыққанды бізде мүмкіндік бар. Кейінгі мәселе жамағат, бір болу. Бір болу. Жаңа сөзім басында айтып кеттім, жамағат бөлінуге болмайды ағайындар. 40 пышақ болып бөлінуге болмайды. Бір болу керек. Кешегі пайғамбардың дәуірінде сол пайғамбарымыздан алдын сол Мәдинада Ауыс пен Хазраж деген екі ру болған тайпа. Жүздеген жыл бір-бірімен соғысқан. Бір-бірін қан төккен. Пайғамбар келіп Алланың салауатымен сәлем болсын. Осы иман арқылы бір-бірімен бауыр болып кетеді. Сөйтсе сол Мәдинада өмір сүріп жатқан кезде кейбір 200-лер сол екі рудың, екі тайпаның ауыз біршілікте ынтымақта өмір сүріп жатырғанын көріп, бұлардың басы қосылып кетті. Бұларды бөлмесек болмайды деп кейбір 200-лер кішкентай балдарды айдап салған кезде сол тыныш отырған жерге барып, сол бұрынғы өтіп кеткен оқиғаларды есіне салған кезде екі топ қалай бір-біріне қылыш көтеріп қойған білмей қалады жамағат. Мұмын мұсылман ауыз біршілікке өте бекем болу керек. Осы жайт пайғамбарға жеткен кезде пайғамбар қатты ренжіген екен. Кеше ғана бір-бірлеріңе дұшпан едіңдер, бірақ Алла тағала сендерді дос етіп қойды, бір-бірлеріңе жақын етті деп қасиетті Құранның кәрімнің аятын оқып бір-бірін жақындатқан екен. Демек мұмын мұсылман әрдайым бірлікке, ынтымаққа қызмет ету керек. Бір болу керек, бөлінбеу керек. Енді өкінішке орай, қадірмен жамағат, бұл қоғамда болып жатырғаннан кейін оны айтпасқа тағы да шара жоқ. Көп деген ата-ана балалардың осы имандылыққа бет бұрғанына суық қарайды. Немесе құптамайды. Балалардың намаз оқығанын көп ата-ана құптамайды. Неге? Өйткені бала қалай имандылыққа бет бұрды, ол шында да өзгеріп кетті. Ол шында да ол жатағымның әсерінен әр түрлі діннің атын жамылған әр түрлі топтардың жетегіне еріп кетіп, өкінішке орай ата-аналары балдарына ренішті. Шынымен де кейбір жастардың ата-анаға қарсы шығуы, туыстарға қарсы шығуы, жақындарға қарсы шығуы бұл діннің атына жамылып тұрғаннан кейін көптеген ата-ана өкінішке орай дінге деген пікірі, дінге деген көзқарасы қисық болып жатырғаны жоқ емес бар. Бірақ сол бала, имандылыққа бет бұрған бала ең бірінші Аллаға құлшылық етуден кейін ата-анаға құрмет жасау керек екен. Ол мүмкін оқымады ма? Мүмкін оған ол жетпеді ме? Ең үлкен құлшылық, қадір мен жамағат, ата-анаға көркем мәміле жасау. Ең үлкен құлшылық. Біз өкінішке орай тек құлшылықты тек қана белгілі бір сыртқы ғана пішінмен ғана шектеп тастаймыз да, ең үлкен құлшылықтың бірі ата-анаға көркем мәміле жасау. Ол намаз оқысын, намаз оқымасын, ол маңызды емес. Ол ең бірінші ата-ана. Көп мұмын мұсылмандар жасыратын жоқ. Қоғамда болып жатырғаннан кейін әйелдерге құрмет көрсетпейтін мұсылмандар деген желеу жоқ емес, ол да бар. Өкінішке орай. Бірақ біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Мұмын мұсылман, тура жолда болған мұсылман мына төрт әйел затына өте қатты бекем болу керек. Ең бірінші ана. Мұмын мұсылман анасына ең жоғары дегенде құрмет жасау керек. Бұл жәннаттың кілті. Жәннаттың кілті анаға, ата-анаға жақсылық жасау. Бірінші. Екінші, мұмын мұсылман әйеліне көркем мәміле жасау керек. Шында да кеудемде иманым бар деп кеудесін ұрған мұмын мұсылман әйеліне көркем мәміле жасау керек. Басқа мүмкіндік жоқ. Өйткені бұл пайғамбардың бізге өсиеті. Пайғамбар ең соңғы өмірден өзіп бара жатқан кездегі айтып кеткен насихатының бірі,
әйелдерге көркем мәміле жасау. Сотан кімде кім кеудесін дінді ұстанам, мен діндармын, мен Құдайдан қорқам деп кім кеудесін ұратын болса, әйеліне көркем мәміле жасамайтын болса, оның діндарлығы, оның иманының құны болмай қалуы мүмкін. Алла бұдан сақтасын. Үшінші, біздің әрбір момын мұсылман ердің әпкесі қарындасы. Пайғамбар хадисте айтады, Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Кімнің өмірі ұзақ болуына қаласа, жақындарына жақсылық жасасын дейді. Ең жақынымыз бізге, әрбір ер адамға, біздің қарындасымыз, біздің әпкеміз. Жақсылық жасай берейік, Алла тағала өмірімізге береке беріп қояды. Бұл үшінші. Төртінші, момын мұсылман үшін маңызды әйел затының бірі біздің қызымыз. Біздің қыздарымыз иншалла ертең қиямет күні тозаққа түсуге қалқан болады қыздар. Міне осы төрт әйел затына берік болуымыз керек. Ал өкінішке орай, діннің атын жамылып жатырып, мысалы қазір әйелдерді қалағандай ауыстырып, тіпті бір-біріне беріп жатыр деген әртүрлі қауесет бар. Бір қоғамдағы тарап жатырған әңгіме, ағайындар, мен көрдім, ұстадым деп жатырған жоқпын. Бірақ өкінішке орай, жалпы Бұхара халықтың мұсылмандарға иман жолында жүрген азаматтарға айтатын ренші осы. Мұсылмандар әйел затын құрметтемейді дейді. Қадірмен жамағат, бағыты дұрыс болған, ұстанымы дұрыс болған момын мұсылмандар әйел затын әрдайым құрметтеген. Қадірмен жамағат, біздің уақытымызда таяп қалды. Бір мәселемен бітірейін. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадистердің бірінде айтады: кімде-кім бір мүнкәріс, бір күнә істі көрсе, қолымен қайтарсын. Қолымен қайтара алмаса, тілімен қайтара алмасын. Қайтарсын. Қолымен қайтара алмаса, тілімен қайтарсын. Тілімен де қайтара алмаса, жүрегімен, қалбымен жек көрсін. Уәзәлика дәуфул иман. Бірақ ол иманның әлсіздігі дейді. Өкінішке орай осы хадистерді оқып, бірден ұстап алып, пайғамбар айтқан кімде-кім бір күнә істі көрсе, оны қайтару керек, тоқтату керек деп байбалаң саламыз. Қадірмен ағайын, көп жағдайда жастар осы нәрсе. Жастар бір күнәні көреді де, сонымен төбел. Ағайындар, бұл хадисті біз дұрыс түсінуіміз керек. Пайғамбар, біздің қолмен қайтаратын жеріміз бар, мүмкіндігіміз бар, мүмкіндігіміз шектелген жер бар. Пайғамбар айтты, мүмкіндігің шектелді ме, тіліңмен қайтарасың оны деді. Ал өкінішке орай жастар, әсіресе жатағымның жетегінде жүрген жастар осы хадис салып алады да, біріншін қайтару керек, тоқтату керек деп байбалаң салып жүреді. Жамағат, бұл хадисті біз дұрыс түсінуіміз керек. Пайғамбар ашық айтты, қолмен қайтара алмасаң, хадистің жартысын оқуымыз керек. Сондықтан қадірмен жамағат, әрқайсымыз өзіміздің жұмысымызбен айналысуымыз керек. Әрқайсымыз өзіміздің ісімізге бекем болатын болсақ, біздің қоғамымыз, біздің еліміз тыныш болады, біздің еліміз аманды болады. Сондықтан момын мұсылман әрдайым іріткіден, фитнадан, момын мұсылмандардың арасындағы бір-бірін іздеген араздасудан не істеу керек? Өте ұзақ болу керек. Уа жаратушы баремыз, елімізге амандық, тыныштық бергейсің. Роббым алла, елімізді алла тағала әртүрлі апаттардан, әртүрлі сынақтардан алла өзің қорғап сақтағайсың. Жаратушы баремыз, елімізге ауызбіршілік бергейсің. Аллаһу